Бағдарлама дебютшісі 433 қазақша Instagram парақшасы, футбол сферасында вайндар, қызықты видеолар және де айық-доп спорты туралы керемет контент тек осы парақшада. Тіркел және видеоларға лайк қоюды ұмытпа. Барлықтарыңызға сәлем достар, сіздермен бірге мен Жәнібек және Доптеп арнасы. Футбол нарығында аяқ-допшылардың жалақысы ушығып тұрған уақытта барлық көрермендер үшін футболшылардың қанша ақша табатыны қызықты екені сөзсіз. Ал бүгін біз Барселона командасының ақшасын санаймыз. Каталониялықтар сапында кім тер төгіп еңбектеніп жүр, ал кім жүгіріп секірмей ақ жай ғана ауадан ақша жасап жүр. Бірге қарап білейік. Доптеп. Статистикалық мәліметтерге сәйкес Куганарлар Еуропа ойыншыларында ең көп жалақы құртатын команда. Клуб қазынасының 84% ойыншыларға кетеді. Ал мұндай үлкен қадам команданың финанстық ахуалындағы тепе-теңдікті жойып, кері әсерін тигізуі әбден мүмкін. Енді кімге не үшін және қанша төленетінін қарастырып көрейік. Ескерту, бұл видеодағы жалақылар саны нақты емес және клубтың барлық ойыншыларының табысы көрсетілмеген. Марк-Андре тер Штеген, қақпашы, 148.122 евро, теңгемен есептесек 70.107.589 теңге. Серхио Бускетс, жартылай қорғаушы, 258.074 евро, қазақстандық теңге бойынша 22.148.944 теңге. Жерар Пике, қорғаушы, 219.940 евро, теңгеге шаққанда 104.099.750 теңге. Иван Ракитич, жартылай қорғаушы, 230.546 евро, теңгемен есептесек 109.119.673 теңге. Усман Дембеле, шабуылшы, 270.164 евро, қазақстандық теңге бойынша 98.052.744 теңге. Серджи Роберто, қорғаушы, 172.048 евро, теңгеге шаққанда жалақысы 81.431.998 теңге. Самуэль Умтити, қорғаушы, 207.164 евро, теңгемен есептесек 98.052.744 теңге. Лионель Месси, шабуылшы, 1.221.555 евро, қазақстандық теңге бойынша 578.173.913 теңге. Луис Суарес, шабуылшы, 403.971 евро, теңгеге шаққанда 191.203.420 теңге. Артуро Видаль, жартылай қорғаушы, 155.372 евро, теңгемен есептесек 73.539.085 теңге. Жорди Альба, қорғаушы, 148.122 евро, қазақстандық теңге бойынша 70.107.589 теңге. Нелсон Семеду, қорғаушы, 61.176 евро, теңгеге шаққанда 28.955.198 теңге. Клемон Лангле, қорғаушы, 48.166 евро, теңгемен есептесек 22.797.438 теңге. Ансу Фати, шабуылшы, 18.842 евро, қазақстандық теңге бойынша 8.918.102 теңге. Антуан Гризман, шабуылшы, 380.410 евро, теңгеге шаққанда 180.051.768 теңге. Фрэнки де Йонг, жартылай қорғаушы, 395.803 евро, теңгемен есептесек 187.337.425 теңге. Өздеріңіз байқағандай, Барселона ойыншылары аз табыс табады деп айту қиын, ал сіз қалай ойлайсыз? Футболшыларға мұндай үлкен көлемде жалақы беру дұрыс па? Міндетті түрде комментарий бөлігіне өз пікіріңізді қалдырыңыз. Сіздерге видео ұнады деген ойдамын. Ұнаса әрине лайк басып, арнаға тіркеліп, қоңыраушаны шертіп кетіңіз. Сіздермен бірге болған мен Жәнібек және Доптеп арнасы.